Балалардың қауіпсіздігі басты назарда болу керек. Әсіресе мектепке барып қайту кезінде бөгде адамдар тарапынан күш көрсетілсе, өздерін қорғай алуы қажет. Мамандар қорғану үшін таеквондо спортының әдіс тәсілдері тиімді деп отыр. Таеквондо шығыс жекпе-жегіне жататын спорт түрі. Бұл спорт о баста қорғаныс үшін ойлап табылып, мектеп оқушыларға дене тәрбиесі пәні ретінде өткізіліпті. Кейін келе дамып, 2000-ші жылдарда олимпиадалық спорт түрінде санала бастады. Таеквондода спортшының аяғы мен қолы қатар жұмыс істейді. Сол себепті қорғаныстың үздік тәсілдерін ұсынады. Енді дәл қазір қолданылған әдіс тәсілдерге жеке тоқталып өтейік. Тәсілдерді таеквондодан үшінші дам, қара белбеу жаттықтырушы Андрей Кан көрсетеді. Удар тичаги деген. Ол таеквондода бізде контратакада соғылады. Қазір біздер көрсетеміз оны қалай соғылады. Дұрыстап пришке, как положено, тичаги көтеріміз артын аяқпен. Түсінік па? Артын аяқ типаль дөлшеге соғасың. Давай, түсінбей? Тичак. Давай. Келесі соқы бізде таеквондода мерешаги деген айталады. Қазір көрсетеміз ол қалай пайдаланылады. Келесі адес деген ол тифури чеги айталады бізде таеквондода. Ол контратака де соғады в основном. Қазір біздер көрсетеміз қалай соғылады. Давай, чумей. Когда вот тоқанда блок обязательно қою керек, соғасың. Блок обязательно саламыз. Түсінік па? Блок салат, содан кейін соғамыз. Соқ. Блок, удар. И одновременно шығарамыз, қайтан. Блок, удар. Түсінік па? Давай, қайтала. Блок, удар. Тағы да. Оңай әрі тез меңгеруге болатын әдіс тәсілдер балалардың өзін ширақ ұстап, денсаулығы мықты болуына зор үлесін тигізеді екен. Бұл тұрғыда баласының жаттығуына арнайы келіп, қолдау көрсететін ата-аналар да бар. Ап, беге. Бұл спортқа оның барлық физикалық қабілеттері сәйкес келді. Жалпы өз-өзін қорғау үшін таеквондоның әдістері, тигізер әсері мен пайдасы өте көп. Осы спортқа алымды бергелі бері оның қорғану деген сенімі ұлғайды. Спорттың қай түрі болмасын өзіңізді қорғауға көмектеседі. Тек жетік меңгеруіңіз керек. Өзіңізді қорғай біліңіз.